Жомарттық пен қайырымдылық атасы қазақтың асыл қасиеттері. Сан ғасырлар бойы өзгерсіз сақталған бұл ізгіліктің көші бүгінгі таңда да кеңінен көрініс тауып отыр. Әрине, қайырымдылық жасаудың артықтығы жоқ дегенмен мақсатты жұмсалып жатыр ма, мақсатты жасалып жатыр ма? Бүгін Орта толысында осы тақырыпты талқылайтын боламыз. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Жақсылық қылсаң өзіңе, жамандық қылсаң өзіңе, аспанға қарай оқ атсаң, қайтып тиер көзіңе. Ал қайырымдылық жасасаң, қайырымдықтың қайтарымы бар екенін ұмытпаңыздар. Армысыздар, эфирде танымдық Орта толысын хабары. Қымбат көрермендер, біз тікелей байланыстамыз. Біздің тікелей эфир номеріміз өзгерді. Бауыржан көрермендеріміздің естеріне сала кетейік. Енді біздің байланыс номеріміз 60-51-51. Дәл осы телефон номеріне қоңырау шалу арқылы сіз өзіңіздің көкейіңізде жүрген сұрақтардың жауабын аласыздар. Ауыл аймақтардан және шалғай облыстардан хабарласамыз деген құрметті көрермендеріміз болса, мархабат, Ақтау қаласының коды 7292-ге естеріңізге сақтаймыз. Тағы бір қайталап өтейік, құлаққа жатталсын дейміз. 60-51-51. Сөзімізге тұздық болсын, арнайы дайындалған бейнесікке зейін салайық. Айберген Жүзбаев, отан соғысының ардагері. Ол қан майданда минометші болған. Соғыс кезінде жарақат алып, елге мүгедек болып оралды. Қазір ардагердің жағдайы жақсы. Дәрігерлер аптасына 3-4 рет келіп, майдангердің денсаулығын тексеріп тұрады. Ардагердің қал жағдайын білуге келген облыс басшысы Ералы Тоғжанов қаржылай көмек көрсетіп, жаңа жылмен құттықтады. Рахмет сізге. Мақтысыз. 97-ге келгенсіз міне. Алла қосына 98 келген. Ол 100-ге келді деген сөз ғой өзі. 100 ғой. Бұл Отан соғысына қатысты ағамыз. Арнайы бүгін кіріп шығайын деп келдім қасыңызға. Амандасайын деп. Алдымызда міне жаңа жылға бірнеше күн қалды. Сондықтан да жаңа жылдың алдында амандасайын деп келдік сіздерге. Мына келе жатқан жылыңыз құтты жыл болсын. Биік шыңдардан көріне беріңіз аға әлде де. Менің әкемді осы сыйлап келгеніңізге өте қуанып отырмын өзім. Ақсақал қызы Қалампыр Жүзбаеваның отбасымен бірге тұрады. Үйде бір адам жұмыс жасайтын болғандықтан коммуналдық қызметтер төлеусіз қалған екен. Мәселен, электр желісіне 120 мыңға жуық қарыз бар екен. Акция аясында отбасының бұл қарызы толық өтелді. Бұған қоса коммуналдық қызметтерге төленетін бір жылдық шығындар да алдын ала төленді. Облысымызда қазір небәрі ғана 30 ғана ардагерлер қалды бүгінгі таңда. Әрине, күн сайын аралары сиреп бара жатыр. Енді осы көпшілігі бұлардың бәрі дәрігерлік көмекке зәру. Негізі бұлар қан соғыс майданда қатысқаннан кейін бұлар шөкіп, ішкімге бұлай қиындығын айтпайтын, мойымайтын, өмірге деген көзқарасы бөлек адамдар. Сондықтан осыны бала шағаларына рахмет, біздің бала шағалар осы әкешелерін, аталарын сөйтіп бағып үлкен құрмет көрсетіп жатыр. Облыстық ардагерлер кеңесі назарынан тыс қалдырған емес. Асар акциясының екінші кейіпкері жалғыз бастана. Мирангүл Ашықбаева 4 баланы бір өзі асырап отыр. 20 жастағы үлкен ұлы жұмыссыз. Акцияға атсалысқан Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасы жергілікті филиалының басшысы оны жұмысқа орналастыруға көмектесетіндерін айтты. Облыс басшысы отбасына тұрмыстық техникамен қаржылай көмек көрсетті. Облыс басшысына осы жалғыз бастатан көппалалы аналар атынан алғысымды айтамын. Арқашан тек осындай көмектеріңізге Алла риза болсын. Жасаған жақсылықтарыңыз тек Алладан қайтсын деп. Бәріңізде аман болыңыз, еліміз аман болсын. Әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасыларға қамқорлық жасау әртүрлі бағытта жүргізіледі. Оларға қажеттіліктеріне байланысты азық-түлік, киім-кешек, дәрі-дәрмек алып беріледі. Асар қиналған жандарға көмек беру арқылы халықтың бірлігін көрсететін шара. Сондықтан барша маңғыстаулықтарды қайырымдылық акциясына бір ауыздан атсалысуға шақырамын деді облыс әкімі Ералы Тоғжанов. Жалпы бір ғана адамның жасаған жақсылығы жаманның өтіп кеткен ғұмырындай деп жатады. Жалпы кішкентай ғана жақсылықтан көңілге көптеген қуаныш ұялататын қазақ емесімізде. Дархандығымызда кеңдігіміздің арқасында осындай игі шаралар облысымызда күнделікті өтіп жатыр десек
біз қателеспейміз. Ендіше құрметті көрермен, бүгінгі тақырыбымыз қайырымдылық ізгі қасиет деп аталады. Жалпы облыс көлеміндегі ұйымдастырылып жатқан мақсатты қайырымдылық шаралар турасында сөз қозғайтын боламыз. Ендіше бауыржан, студиямызға келген қонақтармен таныс болайық. Нұрбек Қарасаев, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының Маңғыстау облысы бойынша басшысы және де Маңғыстау облыстық мәслихат депутаты Абат Өрісбаев. Қайырлы күн, студиямызға қош келдіңіздер. Ең алдымен енді қазақпыз ғой, бұл мұндай істерді мақтанып айтпайды ешқашан. Бірақ дегенмен өздеріңіздің көзқарастарыңызды білейік. Оң қолыңды сұнғанда сол қолыңды көрсетпе дейді. Өздеріңіз қайырымдылыққа қалайсыздар? Алдыңызға өтініш жасап келген адамдар көп пе? Иә, өте жақсы айттыңыз. Бұл жаңағы мақтанудың бір әдісі емес. Бұл нақты жалпы қазақта өздеріңіз білесіңіз қанында, бойында қалыптасқан қасиет. Сондықтан жаңағы әртүрлі көмек сұрап келген адамдарға, оларға мүмкіндігінше жағдайымыз бар болғанша көмектесуге міндеттіміз деп өзіміз ойлаймыз. Сондықтан мына жалпы қайырымдылық жұмыстар өте дұрыс жасалатын жұмыс. Бұл жаңағы аталарымыздың салып кеткен сара жол деп айтсақ та артық болмайды. Сондықтан көзқарасымыз әрине дұрыс. Көмектесіп тұруымыз керек. Әркім өзінің мүмкіндігіне байланысты, жағдайына байланысты көмектескендері ол жақсы. Абат Мұрсайдың, мына мұсылмандық шариғат тұрғыда да, жалпы адамгершілік адами тұрғыда да бұл енді ізгі қасиет, ізгі амал екені белгілі. Өзіңіз, сіздің көзқарасыңыз, өзіңіз. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, құрметті жүргізушілер. Бүгін енді бір тек күн емес, бүгін қасиетті жұма күні, сондықтан бүкіл жамағатты осы қасиетті күні бәрінде қабыл болсын. Енді әр жерде жүрген кезде Нұрбек Қарасаев өте жақсы айтып кетті. Бұл енді иманлы жолына жүрген адамдардың барлығы да ізгі істерімен өздерін көрсетіп жүреді. Бірақ сіз айтқандай, шынында жаңағы оны көрсетпейді, бір жабық түрде көрсетеді. Себебі ол біріншіден Алла сауап үшін жасайды. Бірақ енді біздің бұрын ата-бабаларымыздан келе жатқан дәстүрлеріміз бар, жалпы өзіміздің қасиеттеріміз бар, тәрбиеде бар көрсетілген аталарымыздың бір қасиеті. Бұрын ауылда тұрған кездерде мысалы бір әртүрлі жағдай болған кезде сол жаңағы мүжәлсіз отбасыға барлық ауыл болып жиналып жаңағы малмен көмектеседі, басқа да бір жағдайлармен мүмкіндігіне қарасты бір көмек көрсетеді. Сондықтан қазіргі таңда біздер осы жаңағы ізгі тәрбиемізді көрген дәстүрімізді жалғастырып жатырмыз. Бұл жерде бір міндет емес, шынында айтқанда ол мүмкіндігіне байланысты көрсететін көмек. Біздер енді өзіміз осы облыстық мәслихат 25 халық қалау бар, солардың барлығы да шынында айтқанда күніне жасап жатқан жұмысы. Бірақ өзімнің көзқарасым, мен бір қаржы саласын көп жұмыс жасағасын ба екен, бір әртүрлі қалыптасқан бірнеше жыл осымен айналысып жатырмыз ғой, өзімнің бір тәжірибемде пайда болған бұл мәселенің бәрін жүйелі түрде қарау керек. Шынында айтқанда, себебі мысалы ол жүйелі түрде қаралған кезде нақты жаңағыдай бір қор ашып, мысалы қордың өзінің жаңағы мақсаты болады. Бүлдерге жаңағыдай балалар көрсету көмегі бар, соның ішінде бір шектеулі денсаулығына байланысты әртүрлі жағдайларға байланысты мысалы критерийлер бойынша күрделі операциялар жасалады. Сол кезде мысалы жақсы бір үлгі жақын арада біз ұйымдастырғанбыз, мысалы көптеген облыстағы бірнеше бір біздің нәресте балаларымыз бар, соларға қажетті операция болған, күрделі, өте қымбат. Көбісіне енді халық ата ана болғасын ол өзінің баласына деген сияқты жақсы жағын ойлайды да, бір қымбаты болсын, дұрысы болсын, еңбек етсін деген сияқты. Бірақ енді қазіргі таңда біз отандық медицина шынында айтқанда көтеріліп жатыр деңгейі. Соның ішінде біздің қазақстанда Астана қаласында, Алматы қаласында үлкен дамыған үлкен орталықтар ашылып жатыр. Соған жаңағы әртүрлі біздің бюджеттен қаралатын квота есебінде барады. Сол кезде бір ұйымдастырғанбыз, дәрігерлерді мында шақыртқанбыз. Сонда жиналып бір 7-8 жаңағы операция жасаған. Мысалы оның шығыны көбісіне мына дәрігердің өзінің келуі, оның жаңағы ақысы бар ғой. Ал мысалы шетелге баратын кезде оның баруы, жолы, оның жалпы несі қымбатты, құны қымбат болғасы. Сондықтан осындай бір жүйелі түрде жаңағы жиналып қатты мұқтаж сондай отбасыларға жаңағы қаржылар жетпегендердің бәрі мысалы егер ол мысалы 100,000 доллар болса, ол біздің жаңағыдай немен мүмкін сол дәрігерді шақыртып шетелден осыны жасатсақ оның құны басқаша болады. Сөзіңіз аузыңызда. Жалпы да қай елдің медицинасын алсақ та енді отандық медицинаның қашанда беретін жаңағы сақтандыруы бар, жауабы бар.
ал 100 000 долларлап қазір енді ата-аналардың барлығы жақсы көреді. Әрине шетел асып кеткенін дұрыс көреді, сол үшін ақша жинайды дегендей де, ел халықтан көмек сұрайды дегендей. Дегенмен шетелдік медицина отанын жасайды, дегенмен ар жағын ешқандай уәде бермейді ғой. Дұрыс айтасыз. Бұл жағынан да айта өту керек шығар. Өте дұрыс, себебі біз осы мақсаттың бірі осы отандық медицинаның жалпы қазіргі деңгейі мына кардио біздің әртүрлі дәрігерлеріміз бар, мысалы жүрек жағынан да басқа да күрделі операция жағынан біздер мысалы шетелдегі дәрігерлерден кем емес, кейбір кезде асып кетеміз. Соның үшін де мына біздің облысымыз былтыр ашылды, енді жоғары барлық технологияны пайдаланып көрсетіп отқан Софимед деген үлкен клиникамыз бар. Сол жерде әртүрлі скрининг, чекап жасайды. Енді ол бұл мәселені біздер мысалы облыстық қалалар мәслихат депутаттары ретінде мына денсаулық саласы бойынша әртүрлі қазір ұсыныстарымыз жүйелі түрде ұсыныс беріп жатырмыз әкімшілікпен бірігіп. Себебі бұл жерде өкінішке орай енді әртүрлі статистикадан қарайтын болсақ соңғы дәуірде, соңғы уақытта мына біздің мүгедек сандарының жаңағы саны көбейіп жатқаны бізге шын айтқанда өкінішті болып отыр. Оның бәрін балалардың ішінде түбін қарайтын болсақ ол жалпы әртүрлі өзінің төмен әлеуметтік жағдай бойынша бір, екіншіден экология бойынша, үшінші мәселе бұл жалпы ата-аналардың балаға көзқарасы, қарым қатынасы. Сол негізінде бәрі де бірінші орын тұрған экономика, егер ол отбасының қаржы жағдайы төмен болса әрине. Енді міне экономикасы деп жатырсыз ғой, жалпы кез келген адам адамға қол ұшын бере алмайды. Жағдайы бар, жағдайы болғанда да өз отбасынан, одан қалды өз туысқандарынан артылып жатса ғана мүжәлсіз отбасыларға көмектесуге дайын. Иә, енді біз сізді студияға бүгінгі шақырып отырған мақсатымызда мына сіздің жақсылығыңызды ел жұртқа жариялау, мадақтау емес, керісінше мына бізді көріп отырған мың көрерменнің біреуіне пайдасы тиіп, бүгінгі мінекей қасиетті жұма күні бәлкім бізді көріп отырған бір кісі ойланып, мен де неге мінекей жағдайым бар, мен де осы мұқтаж жандарға неге көмектеспеске деген ойын туындыласа, әрине ол нұр үстіне нұр болар еді. Ал енді Абат Жәңгірханұлы, жалпы жаңа айтып отырсыз, әкімшілікпен бірлесіп жұмыстар атқарамыз деп, жалпы мемлекет тарапынан мұқтаж жандарға, әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға біраз жағдайлар жасалып жатыр. Аймақта жұмыс жүйелі жүргізілуде ме? Әкімшілік тарапынан жалпы мемлекеттік қаржыны бөлу есебінде. Енді жүйелі жүргізіліп айтуға болады. Әрине ол толық жаңағыдай жоғары деңгейде емес, өкінішті, бірақ енді жұмыстар жасалып жатыр. Соның ішінде енді атап өту керек, қазіргі таңда біздің мына облыс әкімінің өзінің арнайы кеңесшісі бар осы мәселе бойынша. Әртүрлі жаңағы мүмкіндіктері шектеулі байланысты, осы мұқтаж отбасылар байланысты, жүз біздің елбасының үлкен бағдарламасы болған жүз жаңа есімдер деген, соның ішіне кірген біздің мына әріптесіміз бар, облыс әкімінің кеңесшісі Трофимов Владислав. Тегін ұмытып қалып отырмын, сол кісі бар мысалы, сол айналысады. Иә, біздер соны өз ұсыныстарымыз осы кісіге береміз, мына басқа да басқармаларға береміз. Соның ішінде мына облыстағы жалпы өздеріңіз білесіз, әртүрлі қазіргі таңда қаралып жатқан әртүрлі жағдайлар бойынша мысалы уақытша жаңағыдай өзіне тұрғын керек, енді біреулер мүмкіндігіне байланысты кезекпен үйде алмайтын шығар, уақытша тұруға деген сияқты бір соны орталық қазір соны қарастырып жатыр. Жалпы ол бұрын бар еді, қазір оның несін өзгертіп, басқа бір өзінің формасын өзгертіп, сондай бір қазір қалалық әкімшілік, облыс әкімшісі соны қарастырып жатыр. Ал енді жүйелі мәселесі қарайтын болсақ, ол біз осыдан былтыр ұсыныс жасап мына облыс бюджеттің қарамағынан мына денсаулық сақтау саласына мына біздің әртүрлі енді ерекше балдар деп айтуға болады. Ерекше балалар әртүрлі аурулармен ауыратын, жаңағы аутизм, ДЦП, басқа да формалар, соларға тегін жаңағыдай реабилитация жасағанбыз өзінің бір курсын. Соған бюджетті ақша бөліп, мысалы өзінің жақсы несін тапты ол. Қай жағынан? Ол жаңағыдай өзінің кейбір ата-аналарын жағдайы болмағастан осы жаңағы бюджеттің жаңағыдай қаржын әкімшілікпен бірігіп жасқан бағдарлама, соның арқасында олар тегін өзінің балаларын жаңағыдай емге жаңағы мүмкіндігін алды. Немесе жаңағы арнайы жеңілдетілген медициналық көмектің кезегінде күтіп қалады ғой ұзақ уақыт. Оның да бері қарай жақындатуға дәл солай, дұрыс. Сосын қосымша біздер енді қазіргі таңда бір кәсіпкерлер бар, соларға әртүрлі ынталандыру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Мысалы
осында орталық ашқан кезде әртүрлі мемлекеттің жаңа өзінің несиелендіру субсидиясы бар, немесе жаңа кепілдігін беретін бар, немесе басқа да бір бағдарлама бар, сол арқылы жасалды. Себебі қазір таңда енді бәрі экономика әсірлі, өкінішке орай жаңа мана басында айтып кеткендей оның саны көп. Түсінікті. Иә, сөзіңіз аузыңызда, біз тікелей байланыстамыз, бізге ұялы байланыстан жаңаөзен көрмен хабарласып тұр екен, қабылдайық. Қайырлы күн, біз сіз тыңдап отырмыз. Армысыз? Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба? Мен жаңаөзен қаласында тұрам. Зейнеткермін, сестранамын, жас отбасынан. Екі балам бар, біреу 1985 жыл, үш баласы бар, жұмыссыз, 2015 жұмыссыз деп таба алмай жүрмін. Жаңаөзенде жұмыс жоқ. Жаңа әкім тағайындалды, кеше де онымен кездестім. Және де екінші балам бар, 89 жыл, қайнар қанат, екі көзі де көрмейді. Мен дәрігерге апара алмаймын, қаражатым да жоқ, зейнеткермін. Оның жәрдемақысы квартплатадан ауыспайды. Сол мына мәслихат депутаттарына мына жәрдем сұрайын дегенім еді ғой, кешіресіңдер, өтінішім. Жақсы, рахмет. Жаңағы Россияға или Оренбургқа көзін көрсетейін деп едім. Түсінікті, рахмет. Тас түскен жеріне ауыр дейді қазақта. Мысалы, қанша адам болса, ел ішінде сонша мәселе бар әр адам басында. Әрине, ол мемлекеттің өзі, мемлекеттік саясаттың өзі әр адамның жеке игілігі үшін, оның жаңағы өмірінің жақсаруы үшін белгілі бір бағытталған бағдарламалар жүзеге асыруда. Дегенмен бұл кісілерге енді айтарымыз, ол сіздерге жарма арнайы облыс қалалық мәслихаты бар, сол арқылы хабарласуын сұраймыз ғой. Енді мына апамызға айтып келейін деп едім, өте енді былай қарағанда өзекті мәселе, дұрыс айтасыз. Ондай күнде мысалы әр біздің азаматтарымызға, кәсіпкер болсын, басқа да бір енді белгілі азаматтар келеді. Мысалы күннің өзінде шынтып айту керек, кем дегенмен бір 4-5 әртүрлі бір арыздармен азаматтар келеді. Шынын айтқанда біздің мақсатымыз ол бір жағы ғой, шынын айтқанда біздің мақсатымыз түбін осыны алдын алу да, жолын. Жаңағы экономика еліміздегі өңірдегі азаматтардың жағдайын жақсарту бір. Екіншіден мына апамыз айтып отыр, жұмыссыздық мәселесі болып тұр деген сияқты. Жұмыссыздық мәселесін әртүрлі орта шағын бизнесті қолдау, мына Нұрбек қазір қарасыл айтып кетеді өзінің сөздерінде, үлкен бағдарлама жүргізіліп жатыр. Оның ішінде бастау, өзін оқытады, кейін жұмысқа орналастырады, немесе басқа да бір үлкен бағдарлама бар, солардың бәрін біз шынын айтқанда халыққа кейбір жерде жетпей қалады ақпаратты, соны жеткізуіміз керек. Енді мына апамыздың айтып отырған мәселе, жаңағы көрдіңіз ғой, мана басында айтып кеткен әңгіме, ресейге ұмтылады. Ол мысалы сол көзге жасайтын операциялар қазір жергілікті мына нейрон деген клиникада жасалады. Ол арнайы біз осыдан 2 жыл бұрын осы жобаны қаржыландырамыз басынан бастап. Себебі біздерге де жаңағы экономикасы есептедік қой, көп біздің азаматтарымыз өзінің табыстарын алып ресейге барады, соның ішінде Волгоградқа барады, Оренбургке, Астраханьға барады. Ол біз ойладық, неліктен біз ол жерде өзіміз жасай алмаймыз, немесе Алматыда. Біз Ақтауда қазір соны қаржыландырдық, мына нейрон клиникасы жекеменшік, олар өзінің жаңағы заң бойынша әртүрлі сатып алу заңы бойынша неге қатысады сайыстарға, содан ұтып алып қазір мысалы біздің азаматтарымызға тегін мысалы ол операциясы бір 200-300 мың болса, мемлекеттік өзінің тарабынан бөлетін ақшасы бар, өзіне бір 30 мың қолжетімді бағамен беріліп жатыр да. Қазір тек бір жылдың ішінде өзінде бір 300-400 астам операция жасалған сол клиника. Сондықтан апа келіңіз, ол жағынан көмектесемін. Енді мынау жаңа хабарласқан көрермен секілді жалпы күнделікті айтып отырсыз ғой, алдымызға 4-5 адам келеді кем дегенде. Келген адамдарға қаншалықты қол ұшын беруге тырысасыз? Бұл жерде енді біздерге жаңа айтып әңгіме болып отыр, өзіңіз айтқандай адамдар күнделікті күнде келеді, әр адамның жаңағы өзіңіз айтып отырғандай проблемалары бар, олардың сұраныстары бар. Жаңағы апамыздай осы жақын арада екінші топты ветеран ардагеріміз де келіп кеткен, аяғына ем жасау керек. Ол да жаңағы ресейге барып жолақсын тауып отырмын, енді емделуге маған 200 мыңдай ақшам керек деген сияқты сауалдар қойып, оған жаңағы өзіміз осы палата атынан көмегімізді көрсетіп жатырық. Күнде жаңағы 4 адам, 5 адам кемінде келетін адамдар. Сондықтан осы көмектердің барлығы біздің алдымыздағы мақсат, жаңа Абат бауырымда жақсы айтып жатыр, мақсат жаңағы олардан бір көмектесіп олардан бір мақтаныш алу емес, болашақтағы осы әлеуметтік жағдайымызды жақсарту. Жан жақтан барлығымыз көрсетіп, сосын жаңағы жақсы әңгімелер айтылды. Бұл жаңа көмектің де тікелей көмек болмағанымен
жаңағы шешу жолдары. Шешу жолдары бар, басқа қима көмектері бар. Жаңағы мысалы Нейрон компаниясы туралы айтатын болсақ, бұлар да жаңағы әртүрлі конкурстарға, мына мемлекеттік органдар ұйымдастырған конкурсқа қатысып, сол жерден қаражатты ұтып алып, ары қарай жаңағы осы мүгедектерге жаңа тегін қызмет көрсетуге өздеріне міндет алады. Мысалы палата табынан Атамекен палатасы жанынан осы Нейрон компаниясының осы әлеуметтік бағдарламаларға қатысуына және оның қаражатын үлкейтуге үлкен жұмыстар жасалып жатыр. Осында жұмыстар белсенді жасалып отыр. Кешірім сұрайын, мен бір ойымда жеткізейін дегенім. Мысалы жаңағы айтады ғой қазақта, балық алып берген қарба алып бер деген сияқты. Үйрет деп те қалай балық ұстау деймін. Біздер мысалы жақында бір өзіміздің даму жаңағыдай қорымыз, өзіңіз білесіз, кәсіпкерлік қолдайтын, сонымен бірігіп мысалы бір 2 миллион теңгеге ақшалай емес, біздер жабдықтап алып бердік та жаңағы. Мысалы жүргізушіге газ баллондық жүйесін, тігіншіге тігін машинасын мысалы да. Біреу жаңағы өзінің ісін бастағысы келеді екен да, ол көбісі мысалы мүмкіндіктері шектеулі азаматтарымыз да, былай қарағанда ерекше адамдар деп айтылады ғой. Оларға мысалы тек бір жаңағыдай көмек ретінде емес, өзінің ісін бастауға себебі ол өз ісін бастаса, ол келесіде ешкімге барып сұрамайды да, қайырым болсын, басқа да бір көмек болсын, өзін өзі өзін бастаса, ертең мына Атамекен кәсіпкер палатасы өзінің көмегін көрсетеді, жаңағы әртүрлі өзінің қызметін жасап, ақылын айтып, қалай жүргізетінін, мүмкін жаңағы өзінің жеке кәсіпкерлігін ашып беру деген сияқты сондай жүресін. Мысалы біздің ойымыз сол жаңағыдай сондай көмек көрсету жүйелі. Сол кезде ол өзі ары қарай мемлекетке де пайдалыса келеді, себебі ол кәсібін жасағасын ертең салығын төлейді. Мүмкін тағы да қосымша бір жұмысқа тағы да адам алады. Көмек сұрап келген адамдардың жалпы әр жағын зерттейсіздер ме? Қандай отбасынан шыққан, туысқандары қандай отбасыдан шыққан, олардың көмектесуге қол ұшын беруге жағдайлары бар ма деген секілді? Әрине, оның бәрі зерттеледі. Енді бізде жаңағы жерде жатқан былай айтқанда қаражат жоқ, көмек жоқ деген сияқты. Сондықтан адамдар, біреулер бар, келіп жатады жаңағы, ой осындай мұқтаж, жаңағы мен жанымның құм, қолында документі жоқ, ештеңесі жоқ. Оны енді әр адамның өзінің несінде жаңағы арында, намысында, ұятында деп есептейміз. Бірақ көмектесіп жатқандардың кешегі барып отырған мысалы жаңағы көп балаланың үйі, оның жолдасы қайтыс болған, қолында 4 баласы бар, балдары оқып жатыр, осы жергілікті тұрғын өзінің жаңағы баласын оқыту үшін 3 бөлмелі пәтерін ауыстырып 2 бөлмеге көшіп келіп отырған кез екен біздер барғанда. Сондай мәселелерді қарап барып көмектесіп отырамыз. Жаңағы ардагер атамызда мысалы ол көптен бері осындай ем алып, бір емделіп келген, енді қазір қорытынды еміне бару керек. Мысалы оған бармай қалса тағы да ары қарай асқынып кететін, жарасының, ауруларының асқынып кететін түрлері бар. Сондықтан осындай көмектер көрсетіледі. Түсінікті, жаңа сөзге қоса кету керек, жалпы ашыққанға балық берме, қармақ бер деген де бар ғой. Ал көрерменіміз хабарласқан, желіде көп күтіп қалды. Армысыз? Құлағымсыз. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Бүгінгі Орта Толқын хабары жақсылыққа ұлғай, жұма күні мүбәрәк болсын. Әмин. Ал енді бүгін Бауыржан, Гүлнәр, қош отсыңдар. Жылдың басы оң болсын. Енді мына келіп отқан 2 бауырыма қош келдіңіз Орта Толқынға дейін. Рахмет. Айналайын Абат, айналайын Нұрбек, ізгі қасиет, қайырымдылық істеп жатсыңдар. Бұл да бір үлкен жақсылық. Не істесең де сауап ет, сауап етсең бүтін ет дейді. Жас болсаңдар да тілдеріңізден аулақ, інілерім, шаруаларыңыз мықты болсын. Мен бір сұрағым емес, өтінішім. Заман дейді, заманға қарай емес, адамның пейіліне қарап шығар. Аллаға шүкір қайырымды іс жасап жатсыңдар. Жаңа Нұрбегім айтып жатыр ғой, адамның ар намысына қарайды дейді. Қазіргі заманға өкпем жоқ, адамға өкпем қара қазандай сияқты. Себебі жер бетінде адамды нәпсі кеткен ба, адамды көре алмаушылық кеткен ба, мен өзі қарап жатсам, жасым орта жасқа келсе 90-ның жартысына, өмірді түсінбеймін. Осындай балдар қайырымды іс жасап жатыр, бірақ осындай балдардың еңбектерін кейбір адамдар бағалай алмай жатыр. Бұлардың да отбасы бар, бұлардың да аузына түс деп ештеңе түсіп жатқан жоқ. Өзінің құлшыныс, адами қасиет бірінші орынға мен қоятыным, адамгершілік қасиетпен еңбектеріне мықты қайырымдық іс жасап отыр. Бүгінгі алған қасиетіміз мықты, осындай жігіттер көп. Мен көпке топырақ шашқым келмейді, бірақ жаңа Гүлнәр ханымның айтып отырғаны да дұрыс. Ар жағын тексересіз бе? Өзімде болсын, аз болсын, көп болсын, осындай істі құлшынамын, бірақ
адамиде кишине бир кажет кетип калган. Иреттегенге жүгүрө берүүдүн да кажети жок. Жана ойбай деп ошо жерде кайрымдык ыспарат экен деп Абат пен Нурбек төгүп атканда иштеңеш жок. Булардын да отбасы бар, булардын да аузу бар. Бирок кээ бир убактарда ушундай кишилерге мен кардым ашыйт. Ушундай үйлөрүм көп болсун. Шүкүр Аллага, тилден көздөн аулак. 18 калам ушуларга сүтүн, ден соолук, отбасына амандык. Бирок бир арамызда бир кумалак бүкүл майды шүртөт деп ушундайга кийде ойлонуп карап отурам. Жана аяк астынан көз түшүнүктүү. Күрүмүнүн пикири түшүнүктүү. Жалпы мынау жакшылык кылып жүргөн жандарга да энди калга ар түрлүү сырттан эңме айтат, бирөө жолунан кескестегиси келет. Бирок ар ким кандай жакшылык кылам десе де өз үчүн өзүнүн ана жактагы сабап үчүн кылатын чыгар. Дурус. Эми мына айтып кеткен сөзүңүзгө карай, апага рахмет. Биздер осудан биринчи жыл мурун осу Казак Сактоо осу телеканалдын баштоо менен бир азаматча көмөк көрсөтүү чакырган, негизинде көрсөтүлгөн арнайы репортажда. Сол кезде биз барып өзүбүз барып карадык, көрдүк. Шынын айтканда өзүм сүйлөштүм, биринчи рет бардым. Жанар деген карындашыбыз, анын жанында 9 баласы болгон, өзүнүн баягы караганда шаңырагы жок, кыйын жагдайда болуп да, анын экөө мүгедек. Шынды карап биздер энди былай караганда ар жагында баардык жагдайын түшүнүп биз үй салып бердик. Мисалы Мусабаев Самат деген жагы өзүм әріптесім бар ағамыз, Сұңғат деген ағамыз, бәріміз бірігіп үй салып бергенбіз. Содан кейін шын айтқанда одан осы үй салғаннан кейін барып қаншама азаматшылар күніне мысалы сол ағаларымыз болсын, бізді болсын жаңағыдай комитеттерімізді келіп неге бізге үй салып бермейсіз деген сондай сұрақтар пайда болды. Сондықтан біз әрине әр көмектескен жанұяға, отбасыға біз өзіміз барып, жаңа да айтып кеттім, әкім барды, Айберген Жүзбаев атамызға осы Ұлы Отан соғысының ардагері барып, басынан өзіміз барып, көріп, қызымен қаламүрмен сөйлесіп, барлық жағдайын түсінгеннен кейін барып, оның жұмысы қайда екенін жасайтынын біз бәрін біліп, сонда бір көмек жасағанбыз. Сондықтан әр нәрсенің әрине біз енді жүйелі түрде жасауға тырысамыз. Біздер енді өзіміз айтып кететін, келетін адамдардың барлығын, біз арнайы біздің қорымыз бар. Біз біргеміз, біз адамбыз деген мына облысқа танымал өзінің осы қорының басшысы Иманғазы Досмағамбетов деген. Біз әртүрлі шараларын бәрін жаңағы әртүрлі операциялардың бәрін біз жаңағыдай сондай балдарды жинап әртүрлі концерт ұйымдастырамыз. Айына кем дегенмен екі рет концерт өткіземіз. Соған жаңағыдай отбасыларды қараймыз біздер. Шынында қандай жағдайы бар екен, ар жағында кім бар екен. Сондықтан бұл жүйелі түрде ол жұмыс жасалып жатыр өз тарапымыздан. Енді біздің ар жағында мақсатымыз мақтаныш етіп бір өзімізді көрсету емес. Осындай игі істің арқасында басқа да біздің азаматтарымыз көп, ішінде кәсіпкерлер, қалталыда бар, жағдайда бар, өзінің енді бұл бір дүние ғой былай қарағанда. Иә, ол дүниеге келесі басқа өмірге ол байлықтың бәрін алып кете алмайды. Өзім бірге жақсылық жасап жүрмін деп ойлайтындар көп шығар, бірақ бұл жақсылықтың өзін адам шын жүрекпен жасау керек. Бергенде де шын жүрекпен беру керек. Ол үшін де адамның бір жүрегі кең, қолы жомарт болу керек. Енді бірінші азаматтар енді өзінің шын айтқанда туған туыс айналасынан бастау керек. Соларға жаңағы мұқтаж болып көмектесіп тірек болып ары қарай жаңағы халыққа көмектесу деген сияқты. Өзім ғой. Нұрбек Қарасайұлы, мен енді атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасының Маңғыстау облысы бойынша жалпы атқарып жатқан игілікті шараларды аз емес. Соның бір айта кету керек, жақында асар деген үлкен жобаны жүзеге асырдыңыздар. Тілге тиек етіп осындайды айта кету керек. Бұл асар жобасының жалпы Маңғыстауда басталуы осы өзіміздің телеарнада басталған болатын 2012 жылы. Алдымен осы Мұнайлы ауданында, одан соң Жаңаөзен қаласында жалғасты асар жобалары, үй салу. Сау өздеріңіз Абат ағамыз да айтып кетті жоғарыда. Енді жалпы ұлттық компанияның қайырымдылыққа бағытталған қандай мақсатты іс-шаралары бар? Бірінші сұрақ, екінші асар жобасы туралы толығырақ айтсаңыз. Енді жаңағы бірінші мәселе бойынша жалпы атамекен барлық кәсіпкерлерді топтастырып отырғасын, әрине бұл кәсіпкерлердің өзінің бағасын беру керек міндетті түрде. Сондықтан атамекен палатасының бір бастамасымен осы меценаттар арасында жыл қорытындысы бойынша әртүрлі жаңағы бағыттар бойынша белгіленіп, оларға алғыс хаттар жарияланады. Сосын ол меценаттарымызды біздер жариялап, жаңағы айтқан өздеріңіз білесіңіз, жыл қорытындысы бойынша облыс әкімі осы меценаттар 20 меценатқа өзінің алғысын жариялап, оларды бірінші рет меценаттар форумы өткізді. Иә, форум өткізіп сахна бетіне шығарып мысалы көрсеттік. Осылар біздің бір жағынан палатының ұсынысымен берілген кәсіпкерлер. Біздер осы кәсіпкерлермен тығыз байланыста болғасын, олардың жұмысын енді бағалап көріп біліп отырамыз. Екінші, жаңағы өзіңіз айтып отырған асар
бастамасы бұл облыс әкімінің жариялауымен басталған акция. Оған біздің Атамекен палатасы толықтай атсалысып, жаңағы қолдау көрсету мақсатында біздер жаңағы осы акция жаңағы науқаны аясында біздер де осы мұқтаж жандардың үйлеріне барып көмек көрсеттік. Атамекен палатасының өзі, сосын бұл құрамдағы ана біздің кеңес бар, білесіздер, Атамекен палатасының. Осы кеңес мүшелері өз тараптарынан әртүрлі көмектерін көрсеткен болатын. Бұл акцияның арқасында енді кеше жыл қорытындысы бойынша жаңағы көп балалы ата-аналар, сосын жаңа мұқтаж жандар әртүрлі мына шағын тамақтан бастап жаңағы дастарханға қойылатын әртүрлі жеміс-жидектерге дейін, одан соң жаңағы өзінің жаңа өзіңіз эфирде көрсеткендей облыс әкімі барып кеткен жаңағы Жүзбаев ағамыздың үйіндегі жаңағы квартплатасын төлеу мәселелері, кейбіреулер жаңағы өзінің үйіне шағын ремонттарын жасау деген сияқты жаңағы көмектерін көріп, пайдасын көріп қалды. Сондықтан бұл акцияның, асар акциясының өте маңыздылығын біздер көзіміз жетті. Бұған қосымша айтқым келіп отырғаны, осындай акцияны ұйымдастыру, сосын жаңағы осындай меценаттық жұмысты жалпы көрсету, сіздің де мына жаңағы эфирге шығарып бұл тақырыпты талқылап отырғаныңыз өте маңызды. Өзіңіз айтып кеттіңіз, жаңағы басқа қалталы азаматтар осыған кез келген адам қатыса алады. Қатысып қосыламыз ба деген ой тудыру үшін біздің жұмысымыз. Қазіргі таңда осы меценаттық жұмыс өте белсенді дамып келеді. Кәсіпкерлер өзінің жаңағы осы әлеуметтік бағытта өздерінің жаңағы бір қол ұшын беріп, шынайы жүрегінен өзінің көмегін көрсете алатын сезініп келеді. Қазіргі таңда мысалы халық бәрін біледі, атын атайтын ештеңесі жоқ. Әлеуметтік желілерде жүр. Құрылыс саласындағы кәсіпкерлеріміз белсенді, сосын жаңағы мына мұнай сервистік саладағы кәсіпкерлер, жеңіл өнеркәсіп саласындағы кәсіпкерлердің кәдімгі аттары бәрі бар. Бұлар жаңағы жүйелі түрде өздерінің көмектерін көрсетіп, өздерінің жаңағы ана мұқтаж жандарға өздерінің бір үлесін ары қарай өмір сүруіне деген сияқты, кәсібін ашуына деген сияқты мұқтаж жандарға өздерінің көмегін тигізгісі, шын ниетпен көмегін тигізгісі келгені көрініп тұр. Енді сіздер біздер тарапынан ұсынылған ұсыныстар, ол кәсіпкерлер енді қазіргі таңда меценаттықтың кешегі үлкен форумын өткізудің өзі сол қол үшін көмегін беріп жүрген жандарды ұлықтау, былай айтқанда, және ұлықтау арқылы өзге де жандарға ой салу. Енді одан бөлек ол кәсіпкерлердің де атап айтпай ақ беріп жатқан көмегі қаншама? Дұрыс. Ал мен қосайын дегенім, жалпы біздер енді айттым ғой басында да, өзім қаржыгер болғасын экономиканы жүйелі түрде көмек жақсы көремін да, мына жалпы Атамекеннің осы халық қалаулылары болып біздер жүйелі түрде ұсыныс бергенбіз. Мына Атамекен кәсіпкерлік қолдау палатасының үкіметке өзінің ұсынысын беріп, мына қазіргі таңдағы осы кәсіпкерлер жалпы азаматтарды қолдау үшін осындай өзінің қайырымдылық істеріне, игі істеріне көп жасау, соның ішінде мына біздің бір жақсы бастама болды. Рухани жаңғырудың басында жергілікті біздің кәсіпкерлер, соның ішінде құрылысшы ағаларымыз өз ауылдарына, туған жерлеріне мектебі болсын, туған жеріне болсын, спорт кешені, ұстаздарға бір үлкен жаңағыдай қолдау, солардың бәрін ары ынталандыру үшін ол заңнама мысалы салық жағынан жеңілдіктеу мәселесі бір көтерілген. Сол бір жақсы қуанышты хабар. Нұрбек қарасал қазір жалғастыратын шығар. Осы өздеріңізге бәріңіз мәлім, қазір салық кодексіне өзгерістер енгізді. Соның ішінде осы мәселелер де көрсетілген. Сондықтан мына кәсіпкерлерге, ірі мекемелерге, жалпы бизнестегі адамдарға осындай қайырымды жасаған әртүрлі игі істердің бастарына үлкен жеңілдіктер қарастырған. Ол да бір жақсы жүйелі түрде бір ынталандыру бір механизм деп, инструмент деп есептелуі болады. Сондықтан ол өте қуанышты. Осындай игі істер болған дұрыс қой әрине. Ал енді кешегі асар енді бастап жатқан бастамасы, өңір басшысы Ералы Құпанның бастамасы өте орынды, дұрыс. Оның ішінде ол жаңағыдай жаңа жылдың басында болған бір көптеген мұқтаж отбасыларға үлкен қуаныш болды. Енді әрине ол жаңа тек қана бір өзінің уақыты шектеулі бір сондай бір ғана бастама емес, ол жылдың бүкіл жыл бойынша өткізетін былай қарағанда шара. Сондықтан оған бәрін осы азаматтарымызды шақырамын, осыған қосылайық, атсалысайық, барлығымыз да осыған атсалысып отырып көпті көрсек көлдей, тек қана жаңа бір өзінің кезінде оразаның кезінде емес, басқа да бір шектеулі уақытта емес, жаңа жылдың басында немесе облыс әкімінің бастамасы деп сауапты кез келген уақытта, кез келген уақытта жасай беруге. Сондықтан иә, көптеген мысалдар бар. Бізде облыста өте жақсы өзін көрсеткен жаңағыдай
әртүрлі қорлар бар, мысалы, адал қоры деген бар, әртүрлі балаларға операция көмектесе, сосын барып, атадан мирас деген жақсы қор бар, имам жолын жігіттеріміз, көп дегенінде өзінің шаралары бар, соның жалпы енді жүйелі түрде әкімшілік тарапынан. Бірақ барлығы ортақ мақсатта. Бізге хабарласып отырған көрермендер өте көп екен, біз тікелей байланыстамыз, қабылдайық. Асхат есімді көрермен бар екен, желіде қайырлы күн, біз сіздің тыңдап отырмыз. Армысыз? Алло. Саламатсыз ба, сұрағыңыз болса? Да, отырмыз. Саламатсыз. Айта беріңіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Мен мына тікелей эфирден қарап отыр едім, мына Алат бауырыма үлкен алғыс айтқым келеді. Енді елдің жүгін арқалап жүру ең ауыр шаруа ғой. Сосын енді мына Нұрбек бауырыма қоятын қояйын деген сұрағым. Мен бір жеке кәсіппен айналысамын, сол мұнайлы ауданында бір жер телімі бар еді, шағын. Соған біздерді қинайтын тоқ мәселесі. Біз тоқтата алмай тұрмыз, біздің қасымызда да жаңағы қарайған нелер бар, базалар алған, жер жекеге алынған. Енді тоқ мәселесі бізді қинайды, сол жөнінде бір сізден білгіміз келеді. Түсінікті, рахмет. Пікірінде білдірді, өтінішін де қосып қалды. Өтініші бойынша енді қысқаша айтып кететін болсам, бұл мәселе бойынша бізге хабарласу керек, оны қарастырамыз. Қазіргі мұнайлыда да үлкен объекттер бар, шағын емес, тоқ жүйесіне қосылу туралы ұсыныс білдіріп отырған. Сондықтан бұны сол жердегі жаңағы тоқ жүйесінің мүмкіншілігіне қарай жүйелі түрде барлығына ортақ жететін қылып, себебі басқа кәсіпкерлер де бар, оны есептеп. Бізге хабарласқанға байланысты біздер жаңағы общий картасын деп айтады ғой қазір. Общий картасын жасап, кәсіпкерлік сол жердегі сол территорияда орналасқан кәсіпкерлердің жаңағы тоқ күшін қаншалықты көбейту керек, оны ары қарай біздер өз тарапымыздан жаңағы мрегі бар, маегі бар сауалын қоюға дайынбыз. Сондықтан бізге хабарласу керек, бұндай кәсіпкерлер өздерінің жаңағы тоқ қанша қуаттылығы керек екенін айқындап көрсету керек, ары қарай біздер жұмыстанамыз, көмектесеміз. Тағы да бізге хабарласып тұрған Айдана есімді көрермен бар екен, көрермендеріміз қабылдайық, өйткені әр көрерменнің пікірі, сұрағы біз үшін маңызды. Дұрыс. Қайырлы күн, біз сізді тыңдап отырмыз. Саламатсыздар ма? Саламатсыз. Сізде? Мен бейнеу ауданында өткен қайырымдылық іс шаралар жөнінде айтып өтейін деп едім. Мархабат, айтыңыз. Бізде бейнеу ауданында осы 27 желтоқсан күні бейнеу қайырымдылық тобының есеп беру кеші өткен болатын. Сол есеп беру кешінен шегендеріміз бір жылдың ішінде 2017 жылы 2,5 миллионға жақын қайырымдылық іс шаралардан ақша жиналған екен, және де ол мүжәлсіз жанұяларға жөнелтілді. Білесіздер, балғынбек атты бізде есімді неміз бар, баламыз бар, екі қолынан айырылған көп мөлшерде ақша соның еміне жұмсалды, және де ай сайын бізде 40-60 адам бар жақсы есетін 1000 теңгеден шығарады ай сайын. Барлық өздерінің нелерінен 1000 теңгеден шығарып, бізде мүжәлсіз жанұяларға ұн, сұйық май және де шекермен қамтамасыз етіледі. Түсінікті. Жақсы, рахмет. Жақсы бастамаларды. Алла сауап жарсын, игі істеріңізге. Жақсы бастамаларды өсіп, айтып қуантқанда жақсы. Жастардың арасында да мінекей жағымды жаңалықтармен қуантатын. Жалпы қазір жастар үйімдер көп, қорлар көп, өзіне өз бетімен, өз алдына жағы, осы қайырымдылық шараға әркімнен 1000 теңге, 500 теңге болса да халықтан көмегін сұрап, кішігірім жағы мерекелік кештер ұйымдастырып, енді барынша халықтың сауабын алуға тырысып жүрген. Енді қазір әлеуметтік желіні ашсаңыз, жасырмаймыз, кез келген және әлеуметтік парақшада мына баланың еміне ақша керек, мынандай банк карточкаларды өзінің нұсқаларын беріп қояды, көбейіп кетті. Әрине мәселе де көп, сондай ауру балаңда бар екен рас, бірақ сол кейбір ұйымдастырылып жатқан шаралардың қаражатты мақсатты ұйымдастырылады ма, жалпы осыған бас көз болатын қандай да бір кеңес топ керек емес пе дегендей ой болады кейде. Өте орынды бұл сұрақ. Мен басында айтып кеттім, бұл енді бірнеше жыл осы салада жүргесін, әртүрлі тәжірибеміз бар болғасын, біз жаңағы сондай әртүрлі көмек сұраған кезде бірінші жаңағы түбін қараймыз, қандай ата ана кездесуге тырысамыз бетпе бет. Себебі шынын айту керек, енді кейбір кездерде болды, ар жағында енді бір апасы болып шығады, ол апасы алып, ол ақшасы жаңағы нақты ол балаға жетпей қалады. Сондықтан мен мұның басында айтып кеттім, жүйелі түрде
қор арқылы қаралу керек. Ол қорларды жұмыстарын әрине қадағалау керек, бақылауда ұстау керек, бірақ ол қорлар елге қызметін жасап, оны өзінің бір басшыларын қадағалап, көріп, жүйелі түрде жұмыс жасаса, сол дұрыс болады. Себебі шынын айтқанда бір қазір әлеуметтік жүйеде келеді, мысалы әртүрлі бір енді әсер ететін, бір жүрегіне бір баланың суретін салып қойып, не істеген кезде әр адам, әр азамат енді қолынан мүмкіндігіне байланысты 1000 теңгесі осы 500 теңге аямай жібереді да, бірақ артында ол мақсат түрде жетпей. Әрине біріншіден енді ертең бірінші алла ғой, ары жағында ол жаңағы да күнә болса да соның өзінің жауапкершілігі деген сияқты. Бірақ енді өзімнің ойым, мысалы оның көмектердің бәрін жағады арнайы қайырымдылық қор арқылы жүргізу керек. Бір екіншіден енді оны қайырымдылық қор жұмысын әрине әкімшілік бір қадағалап, көріп, бақылауын ұстау керек. Себебі әр қордың екінші қорға бір-біріне ұқсамайды, әртүрлі қорда болуы мүмкін. Соның ішінде сол жергілікті өңіріміздегі бір жүйелі түрде жасайтын қорға өзінің көмегін көрсетіп, халық арасында түсініктеме жұмыстарын жүрсе, сол ашық болады, дұрыс болады. Екіншіден ондай көмектер болған кезде келесі жаңа қорға жіберу керек деп өзім есептеймін. Ал қорға әртүрлі бір үлкен, мысалы облысымызда жоба жүргізіп жатқан ірі мекемелер болса, біздер мына айтып кетейін, өзім мына бір үйлестіру кеңесі бар, әртүрлі мемлекет жағынан әртүрлі бизнеске нұрбек қарасай біледі, бір субсидия жағынан көмек ретінде. Сол кезде мен айтамын да, егер мемлекет оған көмектесіп жатса, сонда бір қорға өзінің қайырымдылық егесінің пайдасы тию үшін ақшасын аударсын, немесе бір көрінсін деген сияқты бір ойда. Сондықтан сондай қорлар егер ашық түрде өзінің жұмысын жариялайтын болса, сол дұрыс болады. Ал былай әрине енді егер ол кісі өзінің білетін болса, жеке біліп өзі барып бетпемен кездесіп шынымен де жаңағыдай өз көзімен көрсе, қатты сонда жаңағы мұқтаж отбасы екен көмек керек, әрине өзінің еркі. Бірақ енді оның көбейгенінде ол жақсылыққа өзім жақсы емес деп өзім есептеймін. Жақсы емес әрине. Енді ол бір жағынан халықтың қазіргі таңдағы ол да бір жағдай деп бір көрсеткішінің өзі бірі. Бұрын ондай шын айтқанда мүмкін әлеуметтік жүйе ондай дамымаған болмағансың ба, бұрын болған жоқ. Қазір енді әр нәрседе әйтеуір әртүрлі чаттарда, группаларда ашық болсаң деп онда көмек көрсетуге әрине біз де тырысамыз көмектесуге. Бәрінің жаңағы сұрауына да енді көмектесуге тырысамын деп жатырсыз ғой. Жақсылық қылсаң өзіңе дейді, жақсылық жасасаң өзіңе екі есе жақсылығымен келеді. Бірақ соны біле тұра кейбір қалтасында ақшасы бар азаматтар жақсылық жасауға ұмтылмайды. Енді өзіңіздің, сіз енді ел алдында жүрген азаматтарсыздар, жаңа міне мұқтаж жандарға, әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға барынша көмегімізді беруге тырысамыз деп жатсыздар. Өзіңіздің өміріңізде бір осы жақсылық жасағаннан кейін жолыңыз ашылып, немесе өзіңізді бір жеңіл сезініп, жайлы сезініп, отбасыңызда қуанышты жаңалықтар көбейген кездер болды ма? Күнде әрине. Жақсылықтың екі есе келуін сұрап жатырмын мен. Күнде әрине. Оны бір өзінің уақыты болмайды, олай күтетіні бір. Бұл жерде дұрыс айтасыңыз. Вот бір рет жақсылық жасап алып, артынан оның қайтарылымын күтіп отыратын болса, күтіп отыратын болса, оны сезінбейсің. Мен өзімнің жаңағы енді опытым деп айтады ғой. Опытыма қарай айтатын болса, мысалы, осы күнделік түрде қолыңнан келгенше анаған бір көмек, мынаған бір көмек жасап отырғанда, бір ойламаған жерден өзің бір жақсы жаңағы не оқиғаларға тап боласың. Сонда ғана тек ойлауға болады, соның зардабы ма, егерде елі менің жақсылық жасағанын байланысты емес пе деп ойлауға болады да. Бірақ жаңағы сезінгенде, көмекті көрсеткеннен кейін бір өзіңе жақсы хабар келетін болса, оны бір екінші мақтана әрине жаңа менің жасаған істерім дұрыс екен деген оймен, сондай сезіммен қабылдайсың. Мақтанышпен ішкі мақтаныш, азаматтық ішкі мақтаныш дейді. Мақтанышың болады. Үлкен ішкі жетістік. Ол өте жаңа сіздің айтып отырғаның дұрыс, ол сезім өте ол ештеңемен былай қарағанда тең келмейтін сезім. Салыстыруға келмейді. Ондай сезімді сезіндім өзім қара басым мысалы. Сондықтан бұл дұрыс, оған баға біліп білу керек, өзіңе де, өзің үшін баға біліп білу керек. Әрине сен оны барып жаңағы мақтанып біреулерге барып айтпайсың, е соған көмектескеннің арқасында мен міне бүйтіп отырмын, сөйтіп отырмын деп оны жария қылмайсың. Ішіңнен сезінесің, кішкене көңілің көтеріледі, шүкіршілік етесің. Жасаған ісің оң екенін сол кезде көресің, білесің. Манағы мен рұқсат болса қосып кететінім, жаңа қорлар туралы айттыңыз ғой. Мысалы өте дұрыс тақырып бұл, себебі біздер қазір меценат ағаларымыз да кәсіпкерлер де көбейіп жатыр деп айтып отырмыз. Өзімізде осындай бағытта жаңағы
әріптестерімізді шақырамыз мысалы. Егер олар көбейген сайын, әрине жаңағы алдайтын адамдар да көбейеді. Бұған сондықтан көрермендерге айтқым келіп отырғаны, әр уақытта сіздер көп жерде жаңағы әлеуметтік желіде жүреді, 200 теңге, 500 теңге көмектерін көрсетін. Мен үшін мысалы 200-500 теңге қиын емес, сондықтан сал жібере қоямын, ештеңені қарамай. Ауыл жиналып-жиналып, ар жағындағы бұны ұйымдастырып отқан адамдар ол ақшаны жиналғаннан кейін миллиондаған ақша мысал үшін. Оны басқа затқа жаратуы мүмкін. Керісінше бұл адамға қасірет әкелетін затқа жаратуы мүмкін. Сондықтан әр түйін үшін сендер жаңағы өздеріңіздің көмектеріңізге баға білуіңіз керек. Сондықтан жаңағы сайттарда орналасқан ақпаратты ол жерде міндетті түрде телефондар болады, егер рас нәрсе болатын болса. Ол жерде жаңағы баланың суреті болатын болса, оның адресі болады. Соған байланысып ерінбей, соны сұрап, егер де көмегін көрсеттің келіп сұрап, іздену керек. Сіз дұрыс айттыңыз, мана ар жағын қарайсыңыз ба деген сияқты, міндетті түрде әр адам көрсетіп отырған көмегіне 50 тиын болатын болса да, ол сұрастырып қарау керек. Себебі 50 тиыннан жиналған көмектің ар жағында, ол не үшін ар қарай жаратылады кім біледі? Ешкім білмейді. Сондықтан действительно, егер ол балаға көмек болатын болса, сен 10 теңгеңді болса да көмектесуге мысалы ешкім саған оны жаңағы аз деп, басқа деп бағаламайды. Жақсы, түсінікті. Енді біз хабарымызды қорытындылайық, но бізді көріп отырған көрермендерге айтар сөз түйініңіз болса. Өзімнің пікірім айтайын деймін, рұқсат болса, енді жаңа айтып кетті ғой сұрағыңызға. Енді ол ар жағында мүмкін шын жүректен шығатын былай қарағанда көмек қой, ізге істеген сияқты игілік іс. Сондықтан әр адам осы өмірде келе келсін, өз азаматтық парызын көрсетіп, игі істермен көп жұмыс жасаса, күніне көріп жатқан оның жақсылығы бар. Мысалы мен өзім айтайын дегенім, күніне таңертең тұрып жаңағы алла тағала өзімнің ризашылығымды білдіріп, осындай күш қуатымды алып жатқаныма, әр игі істің арқасында былай қарағанда адам өзінің бір рухани өзінің бір жақсы күш қуатын көбейе береді. Шынын айтқанда ол ертең отбасыда болсын, өзінің жұмысында болсын, мүмкін бір басқа да бір істеріне ол жақсы жағынан арттыра береді. Сондықтан осы шақыратын осы азаматтарымыз бар, үлкен тағы да ағаларымыз бар, кәсіпкерлер бар. Жалпы мүмкіндігіңіз бойынша осы өмірде жақсылық жасауға тырысайық, асығайық. Соның ішінде сол жақсылықтың арқасында өзіңіздің ертең істеріңіз де жақсы болады, жұмысыңыз арттыра береді, күш қуатыңыз да көбейеді, денсаулығыңыз жақсы болады, барлық жағынан жақсылық болады. Сондықтан ең бастысы ол бірінші алла, екіншіден халықтың алғыс алғанынан одан артық ешқандай баға жоқ. Шын айтқан, сондықтан әр адамның өзінің азаматтық парызы деп есептеймін. Шақырамын барлығын. Нұрбек Қарасайұлы, мен де жаңа көрермендерге айтып кеттім, көмек көрсетуім жаңағы мән туралы. Менің қосып айтайын дегенім, енді жалпы мен көмек көрсеткім келеді мұқтаж жандарға дейтін адамдар, ол жаңағы қалтасында қаражаты болмаса, өзінің жаңағы жағдайы болмаса көмек көрсете алмайды. Егер де ішіңде сондай отың жанып тұратын болса, ол біріншіден ол неге әкеледі? Сен өзіңнің жағдайыңды жақсартуға әкеледі. Өзімнің бизнесімді күшті қылуым керек, содан кейін мен көмек көрсетемін дейтін адамдар, енді ол мақсаты басқа. Мен көмектескім келеді, сондықтан мен не істеуім керек? Бизнесімді жақсартуым керек, бизнес жасауым керек, өзімнің жағдайымды жақсартуым керек деген ойда болатын болса, ол өте дұрыс ой болу керек, дұрыс ой болады деп есептеймін. Сондықтан санасы дұрыс ой. Бірінші өзін байыту керек қой. Сонда отбасыда, жан жағыда, бәрі де мемлекетке салық арқылы көмегі болады. Көмегім әр уақытта артып отырсын, мен көмектесуге дайынмын деген ойларыңызды іштеріңізде шоқ отын жандырсаңыз, өздеріңіздің жолдарыңыз ашылады деген жаңағы бір ұсыныс айтқым келеді. Бір адамның болса да шоқ оты жанған шығар деп ойлаймыз. Рахмет айтамыз сіздерге, студиямызға келіп бүгін сырлы сұхбат, келелі әңгімелеріңізді айтқандарыңыз. Сізге рахмет, осындай тақырыпты көтеріп, бастамасы жақсы, ары қарай жалғасын табады деп үмітіміз бар. Бұйыртса, рахмет. Жақсылық қылсаң, бүгін қыл. Жақсылықтың арты өзіңе екі еселеніп қайтары сөзсіз. Арам іске емес, адал іске асығайық. Балаларымыз бақытты, әр шаңырақ шаттыққа толы болсын. Жақсылық жасап жарысайық ағайындар. Келесі эфирде жүздескенше. Рахмет.